Процесстен бастап жауап беретін қылмыстардың бір түрі бұл 25-ші бапта қарастырылған қылмыс құрамы бұл адам ұрлау. Адам ұрлау деген кез келген адамды, ол бала болсын, үлкен адам болсын, географиялық орналасуын бір жерден екінші жерге ауыстыру. Яғни адамның бостандығына қарсы қылмыс. Енді қарапайым тұрғыдан ондай болып жатыр. Біздің өмірімізде болып жатыр. Мысалға, балаларды ұрлап алып кетіп жатырғандар бар. Әртүрлі мақсаттарға пайдаланылғандар бар. Бұл үлкен әңгіме. Яғни оның ар жағындағы зардаптары қандай мақсатпен, ол үлкен әңгіме. Яғни адам ұрлаушылық, адам саудасы деген әңгіме, ол дүние жүзінің қылмыскерлеріне ең көп лас ақшаны алып келетін қылмыс түрі. Ең бірінші бізде қару-жарақ сату, дүние жүзі бойынша синдикаттарға алып келетін, одан кейін есірткі сату, үшінші осы адам саудасы. Адам саудасы әлбетте адам ұрлау арқылы жүзеге асады. Енді оның ішінде дәрменсіз күйдегі балаларды ұрлау, әртүрлі жолмен. Балалар өте сенгіш. Сондықтан осы мәселеде сақ болған абзал. Байқамай, көмектесіп қалмау керек, көмекші болып қалмау керек. Ана баланы бірғай шақырып жіберсе, өзің видеоға түсіп қалмауың керек. Ондай сұрауың керек, әке-шешесі ме, атасы ма, анасы ма, бұл кім? Мысалға, кез келген мектепте қазір видео бар, видео жазба бар. Соған жаңағы шақырып жүретін басқа бір баланың бейнесі түсіп қалмау керек. Мүлдем бейкүнә адамның. Сондықтан да сақ болу керек біреуді біреуге. Енді ең осының көп тараған түрі бұл қыз алып қашу. Яғни үйлену үшін қыз алып қашу. Қыз алып қашу қылмыс па деп жатағап күлетіндер де бар. Ол біздің дәстүріміз ғой дейді. Жоқ, қыз алып қашу нағыз қылмыс түрі. Тіпті ол жеті жарғы бойынша да баяғы дәстүрлі қазақ қоғамында да қылмыс болған. Ойлап қалмаңыздар, біздің халық сондай бір жабайы болды, кез келген ұнаған қызды алды да қашты деп. Жоқ, оның басқаша тарихи негізі бар. Қыз алып қашу ол да қылмыс, яғни өзінің еркінен тыс болатын болса. Бұл қылмыстың аяқталу сәті бір жерден екінші жерге орналасу басталған сәттен бастап аяқталды. Мысалға, біреуді алып машинаға алдап отырғызды ма, машина қозғалған сәттен бастап қылмыс бітті. Ол діттеген жеріне апарды ма, апармады ма, жолдан секіріп кетті ма, ол басқа әңгіме. Әлбетте бұнда кішкене марапаттаушы норма бар, ескертуінде жазылған. Егерде өз еркімен ұрлаған адам өз еркімен жәбірленушісіне жіберетін болса еркіне, онда адам ұрлағаны үшін қылмыстық жауаптылықтан босатылады. Әлбетте ол сол екі ортада басқа қылмыс жасап қоймаса, ұрып қоймаса, соғып қоймаса, зорлап қоймаса, осы қылмыстар үшін бөлек жауап береді. Бірақ босатып жібергені үшін адам ұрлағаны қылмысынан босатылады. Яғни өз еркіне жібергені үшін. Енді қыз алып қашу туралы керек. Мысалға, бұл дәстүр емес. Дәстүр ол былай. Қыздың қашып кету дәстүрі, жігіттің алып қашып кету дәстүрі. Яғни, баяғы орта ғасырлардағы дәстүрлі қазақ қоғамында айттыру, атастыру деген болды да, сосын әке-шешелер бірімен келісті. Ал қыз оған келіспейді. Мысалға, өзімен айтырып жатқан жігітке үшінші әйел болып барғысы келмейді. Өзінің сүйген жігіті бар. Сол екеуі уағдаласып, келісіп, сөйлесіп, өз еркімен қыздың, яғни балиғат жасына толған қыздың қашып кетуі. Так, бұндай кезде ол дәстүр осы жерде. Бірақ осы дәстүрдің өзі кейбір руларда бұл өте қатаң жазаланған. Сол себептен де, яғни ата жолын аттап кетті деп, екеуі де өлім жазасына бұйырылған кездер болған. Өздеріңіз білетін жаңағы оқиғалар, анау Еңлік Кебек, Қалқаман Мамыр деген сияқты шығармалардан өздеріңіз оқисыздар. Онда қалай еді? Олар өзінің басы өлімге тігіліп тұрғанын, осы үшін өлу мүмкін екенін біле тұра, махаббат үшін құрбандыққа барды. Бұл ерліктің, махаббаттың дәстүрі болатын. Ал біз қазір керісінше оны басқаша түсініп жүрміз. Шығамыз, кез келген ұнаған қызды аламыз да, үйге алып қашып барамыз. Үйде жеңгешкелер бар, жеңгелеріміз жақсылап тұрып оны көндіреді. Өскен жерге, өлген жерге келдің деп кемпірді жатқызып қойып, құранды қойып, көнеді, болды деп есептейді. Жоқ, жұрттың бәрі көнбейді. Сондықтан принципі бар адамдар да бар. Олар егерде шынымен шынту айтқа келсе, соны ұрлаған адам, яғни ол адамды ұрлаған адам, ол қызды ұрлаған адам сотталады.
және ешқашан бір адамды ұрламайды. Міндетті түрде 25-ші баптың 1-ші бөлігіндегі қылмыс құрамын жасамайды, 2-ші бөлігіндегі қылмыс құрамын жасайды. Қыз алып қашуда. Өйткені шығарып беретін басқа адам бар. Машинамен біреудің машинасы, машинаның есігін жауып отыратын, далаға шығармайтын басқа адам бар. Күйеу жігіттен бөлек. Сонда 3-4 адамды текке мүлдем жаңағы заңсыз әрекеттерге итермелеп жіберуіңіз ықтимал. Сол себептен де қыз алып қашып қайтайықшы, қызды шақырып жіберші деген ұсыныстардан абай болған абзал. Өйткені бұл нақты 25-ші бапта қарастырылған қылмыс құрамы. Бұл да адам ұрлаудың бір түрі. Дәстүр ол басқа дәстүр. Яғни қазірде бар ол дәстүр. Яғни қыздың үйші айтады, біздің сіз жаңағы ұзатуға шамамыз келмейді, сондықтан өзің қашып кеткенің дұрыс десе, қыздың қашып кетуі, жігіттің алып қашып кету дәстүрі осы кезде де орын алады. Әлбетте, онда да болады сценарий бойынша жылап сықтау, анау-мынау деген сияқты. Сосын сізді көндіреді. Мысалы, сіз машинаңыз болса, машинаңызға жүріп барып алып қашып келейік. Ол келісіп тұр, бірақ өтірік жылайды. Сценарий бойынша ғой, бәрі деп тұрса, сіз оны білмесеңіз, сізде әбден косякқа кіріп кетуіңіз мүмкін.